Сәлем, достар! Бүгін біз Майнкрафттың ішіндегі бір ойынды ойнаймыз. Мына ойында торнадо, цунами сияқты бір нәрселер мынандай болып, олардан амал қалу керек. О, мына жерде мынандай карта. Қазір біз жақсы орында тауып, ана жерде тығылайық. Мынау торнадолардан, мынау бір нәрселердің. О, бізге мынау ветер берілді. Қазір, ой, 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 мына жерге емес да, былай обратно мына жерге біріншіден, содан кейін. Ей, мына жерде не болып тұр? Ей, ей, мені бір нәрсе скинуть етті. Ей, кетші мына жерден. Мені бір нәрсе он это итерді мына жерде, где то мына жерде. А, все, уже жоқ бұл нәрсе. Қараңдар, мен өте жоғарыдамын. Мына жерге мен забраться еттім. Қазір мына жерде менде че то қайда тартылып тұр мені? Мен ештеңе істеп жатқан жоқпын. Где то мына жерде, ай, мына жерде что то болып тұр, как будто. Ой, или былай болды ма мынау карта? Ой, давай, давай, давай! Мені просто ана жерде какой-то тартылыс күші ана жерде тартты, сол үшін мен құлап кеттім. Жарайды, тағы бір ойынды ойнайық. О, қараңдар, мына жерде бір батут бар екен. Ой, ой, мына жерде кішкентай паркур. Мына жерде не бірінші? Ну, пока что мен оны білмеймін. Біріншіден, мен ең жоғарыға көтерілейін. Ей, ана жерде уже бір адам. А, ол бұл зря істеді. Қараңдар, мына жерде обрушиться етіп жатыр прямо ана жерден. Аха, мына жерге кішкене жоғарыға көтерілейік. А, мына жерде бір паркур бар екен. Мына жерде енді мынандай бар екен. Ой, ой, мына жерде динамиттің жанына мен келдім, сол үшін өліп қалуға мен почти жақын болдым. Ой, ана жерде де. Ой, кету керек мына жерден. Қараңдар, ана жерде бір нәрсе бар екен. О, мына жерде паркур бар, бірақ егер мен құласам, то тогда все, мен жоқ, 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 мен мына жерге как то көтерілуім керек. Мына жерге как то көтерілуім керек маған, мына жерге. Бірақ мен білмеймін қалай көтерілетінін. Ана жерде бір игрок болған ғой. А, қараңдар, мына жерде әртүрлі заттар бар екен. Ал мынау не? А, мына жерде мынау штука бар екен. Мына жерде не? А, мына жерге егер TNT лақтырсақ, не болады? Я, ана жерде прямо мынандай дыра болған. Как то ана жерге залезать ету керек. Ой, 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 менде өте аз жизнь. Ана жерде бір, қараңдар, ана жерде бір мынандай нәрсе бар екен. Бірақ ана жерге жеткенше мен менің ой, мен өліп қал, ну, өліп қалуым мүмкін екен. А, жоқ, біз мынау ойынды жеңдік. Аман қалған адамдар бұл ойынды жеңдік. Ой, жеңді, кешіріңіз. Енді тағы бір ойынды ойнайық. Мына ойында точно мынандай карта. Қазір былайырақ ну, істесек. Вот мына жерге істеші. А, қараңдар, мына жерде мен түсіндім анау игрок қалай мына жерге көтерілгенін. О, мына жерде. Ой, ой, ой. Не бұл? Ей, ей, мені опять бір зат лақтырып жатыр. А, ана жерде черная дыра. Ха, давай, спасаться керек. Давай, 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 итерші мені. Ой. А, маған срочно. Мына жерде бірнеше мынандай дыра бар екен. Қазір всё. Давай, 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 спасаться керек. Давай, давай. Мына жерде Все, все. Ой, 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 мына жерде де мынау дыра. Қалай? Давай, давай. Ана жерге бару керек. Давай. Қазір мен өлемін. Блин, блин. Ана жерге бару керек. Мына жерде пока что мынау черная дыра көрінбей тұр. Давай, бару керек ана жерге. Мына жерде еще блоктар пропадать етіп жатыр. Қазір мынау жерге бару керек. Давай, давай. Полетпен, полетпен, полетпен. Нет, артына емес. Значит, мына жерден қашу керек. Давай, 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 давай. Ну, блин, мына жерге емес. Мынау ветерлер, көмектесіңдер маған. Мен прямо ана жерде еще. А, мына жерде де бір игрок мынау застрял. Ей, мені де итерші. Да, рахмет. Рахмет. А, өлтіріп тұр мені. Мен қазір өліп қаламын. Давай, давай. Барлық ветерлерді істеу керек. Давай, давай. Ана жерде сапогтар бар. Давай. Фуф, сапогтарды кидік. Былай істеу керек. Қайда бұл дыра? Мен көрмей тұрмын. Фу! Блин, мен мына ойында вообще наслаждаться етпедім бұрынғы ойындарға қарағанда. Жарайды. Мұнымен мен аяқтаймын. Қарағандарыңызға рахмет. Сау болыңдар.